Қазіргі таңда мұражай жәдігерлері QR-код жүйесімен қамтылуда. QR-код жүйесі тиімді деп есептеймін, себебі мұражайға келушілер экскурсия жүргізушінің көмегінсіз QR-код жүйесі арқылы өздеріне керегінше мәлімет ала алады. Ол үшін ұялы телефон және де QR-код жүйесін телефонға жүктеу керек. Жүктегеннен кейін QR-кодты сканерден өткізіп, өздеріне керегінше мәлімет ала алады мұражайға келушілер. Осы QR-кодтың жүктемесінде орыс тілі, қазақ тілі тілдері жүктемесіне енген болатын. Мұражайға келушілерге түсінікті болу үшін екі тілде жүктелген. Және де үш тілділікте қалыс қалып қойған жоқ мұражайда. Біздің мұражайдың төрт залдарында жәдігерлердің сипаттамасы үш тілде беріледі. Мысалға алатын болсақ, дабыл деген сөз қазақ тілінде, барабан және де драм ағылшын тілінде, орыс тілінде үш тіл қамтылған болатын. Және де тағы да бір сөзді алатын болсақ, қамшы, плеть, флеш. Тағы да сол сияқтылар. QR-код арқылы мәлімет, яғни QR-код жүйесінің құрамына белгілі бір мөлшерде мәлімет сияды. Негізі осы Абылай хан резиденциясы мұражай кешенінде тегін Wi-Fi бар. Сол Wi-Fi арқылы QR-код арқылы халық мұражайға өзіне керекті мәліметті ала алады. Солтүстік қазақстан облысы әкімі бұйрығының негізінде мұражайдағы қызмет көрсету түрлері тегін болып есептеледі. Біршама уақыт болды тегін болғанына. Оның ішіне, яғни экскурсия жүргізу, сонымен қатар экспонаттың, яғни жәдігерлердің фонында суретке түсу тегін, және де сонымен қатар мұражайға өзігінен келушілерге тегін болып есептеледі. Яғни мұражайда қызмет көрсету тегін болғаннан бері мұражайға келушілер белсенді түрде келіп, өзіне керекті мағлұматтарды, яғни экскурсия жүргізушілер арқылы, сонымен қатар QR-код арқылы ала алады деп айта аламыз. Жазғы демалы жақындап қалды, әрине жаз жайдарлы өтеді, балалардың да көңілі жайдарлы. Сол себепті балалардың, яғни жазғы демалысы тиімді өту керек деп ойлаймын. Балалардың демалысы тиімді өту үшін мұражай ат салса доған, және де бізде балауса балғыншақ атты мәдени танымдық бағдарлама ұйымдастырылғалы отыр. Мәдени танымдық бағдарламаның басты мақсаты балалардың жүрегіне патриоттық сезімді ұялату. Топпен жұмыс жасауды, жеке жұмыс жасауды үйрету, соған түрткі болу, және де қоршаған ортаға, табиғатқа деген сүйіспеншілікті арттыру болып келеді. Ол, яғни жаз мезгілі маусым айында қолға алынатын бағдарлама. Мысалға, балалармен эстафеталық ойындар, көбінесе қызықты ойындар, танымдық, яғни жаманнан жирен, жақсыдан үйрен деген сөз бар ғой. Жаман іске бармай, тек қана жақсы істерге барып, тек қана жақсылықты қолдауға түрткі болу. Мысалға, осы биылғы жылы жол ережесіне байланысты ұйымдастырылмақшы. Жоспарлануда жол ережесін бұзбау керек, яғни жол ережесін қалай сақтау керек, қалай жүру керек жолда, сол сияқты бағыттар болады. Негізі Абылай хан резиденциясы кешенінде көптеген танымдық мәдени бағдарламалар өткізіліп жатады. Ағымдағы жылда наурыз айында «Армысың әз наурыз» атты кең көлемде театрландырылған музыкалық бағдарлама ұйымдастырылған болатын. Осы ағымдағы жылда Абылай хан резиденциясына 10 жыл болады, 10 жыл толады. 10 жылдығына байланысты «Ордасы ұлы Абылайдың» атты тақырыптық көрмесі ұйымдастырылды, және де қазіргі кезде жұмыс атқарып жатыр көрме. Көрме Есіл ауданы, Қызылжар ауданы, Мағжан Жұманбаев ауданы, Аққайың аудандарында жұмыс атқарған болатын. Ал қазіргі уақытта «Ордасы ұлы Абылайдың» атты тақырыптық көрмесі Шалақын ауданында жұмыс атқарып жатыр, ал алдағы таңда Мамлют ауданы және де Жамбыл аудандарында жоспарлануда. Сонымен қатар резиденцияның 10 жылдығына байланысты «Ордасы ұлы Абылайдың» атты ғылыми практикалық конференция кең ауқымда өтеді жоспарлануда. Және де рухани жаңғыру бағдарламасының аясында Астананың 20 жылдығына байланысты
менің елім атты тақырыптық көрмесі ұйымдастырылғалы отыр. Сонымен қатар туған жер бағдарламасының аясында Түркістан қаласынан Түркістан жауһарлары атты жылжымалы көрмесі ұйымдастырылғалы отыр. Барлық осы өткізіліп жатқан іс-шараның және өткізілейін деп отырған, жоспарланып отырған мәдени танымдық бағдарламалардың мақсаты халықтың жүрегіне патриоттық сезімді ұялату және де қазақ тарихын, тек қана өз өлкесінің тарихын ғана емес, сонымен қатар қазақ халқының тарихын білуге баулу, тереңірек білуге баулу, сонымен қатар отанына, яғни сол кездегі қиын қыстау кезеңдерде өздерінің батылдығымен танылған ұлы тұлғаларға деген сыйластықты баулу болып келеді, және жүрегіне осы сыйластықты ұялату халықтың.